Костенко шахтасында 46 адамның өмірін жалмаған өндірістік апаттың орын алғанына 40 күн өтті. Қарағандыда қаза тапқан кеншілердің туыстары Шахтер, даңқы монументінің жанына гүл шоқтарын қойып, марқұмдарды еске алды. Говорят, пройдет 40 дней и станет легче. Не легче, вообще не скучно. Кеншілердің ауыр еңбегін бейнелейтін ескерткіш басында тағзым ету рәсімі өтті. Қаза болған жандардың туыстары мен жақындары гүл шоқтарын қойып, марқұмдарды еске алды. Қазадан қабырғасы қайсы барыстарынан айырылған мұндағылардың мұңы да бір. Туыстары трагедия шахтадағы қауіпсіздік мәселелеріне деген салғырттық нәтижесі екеніне сенімді. Естеріңізге сала кетейік, шахтада жарылыс 28 қазан күні таңертең белгілі болды. Бастапқы мәліметтер бойынша лавада газдалған бетонның жарылуы болған. Сол кезде ArcelorMittal Теміртауда 7 жұмысшының денесі табылғанын хабарлады. Апат кезінде шахтада барлығы 252 адам болған, олардың барлығы жер бетіне шығарылып үлгерген жоқ. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев дереу Қарағандыға келіп, ArcelorMittal Теміртаумен ынтымақтастықты тоқтатуды тапсырды. 29 қазан күні Қазақстанда жалпы ұлттық аза тұту күні болып жарияланды. Придется, оказывается, еще. Бізге әлі түрлі соттарға барып, біраз шаруа тындыру керек екен. Ұзақ процестер де бар. Барлығымызға сабырлық берсін. Қазір қаза тапқандардың кейбірі отбасылары өтетілген сақтандыру төлемдерін алуда қиындықтарға тап болғанын айтуда. Жандос Бақытұлы, Наталья Зайц, 5 арна.